Саламатсыздар ма? Пән – физикалық ту әдістемесі. Тақырып – физикалық демонстрациялық эксперимент. Дәріс жоспарына тоқталып өтсек. Біріншіден – физика бойынша зертханалық сабақтар. Фронталь зертханалық жұмыстар, физикалық практикум, фронталь тәжірибелер, класстан тыс бақылаулар мен тәжірибелер. Екінші – физикалық оқу экспериментінің жүйесі және оқу жабдығы. Үшінші – физикалық приборлардың жалпы сипаттамасы және классификациясы. Физика – эксперименттік қылым. Сондықтан физикадан өткізілетін оқу эксперименті оқушылардың физика бойынша алатын білімдерінің көзі және физикалық құбылыстарды зерттеудің әдісі. Физика сабақтарындағы басты көрнекілік болып табылады. Физиканы оқытудағы эксперименттің маңызы. Орта мектепте физиканы оқытуда эксперименттік әдіс негізгі оқыту әдісінің бірі болып табылады. Оның мәні физика ғылымында қалай зор болса, физиканы оқытуда да зор. Физикалық эксперимент келесі түрде қолданылады. Бірінші, оқытушы өткізетін демонстрациялық эксперимент. Екінші, физика курсының алдыңғы бөлімін немесе толық мектеп курсының соңында оқушылардың орындайтын физикалық практикум жұмыстары. Үшінші, эксперименттік есептер. Төртінші, бағдарламалық мәтінді оқып үйрену процесінде оқушылар орындайтын фронталь зертханалық жұмыстар. Бесінші, сыныптан тыс физикалық тәжірибелер, оларға үйірмелер, конференциялар жатады және эксперименталды үй жұмыстары. Мектептегі физикалық эксперименттің бәрін алғанда демонстрациялық эксперимент негізгі орын алады. Демонстрациялық әдістің өзгешелігі, соларға тоқталып өтетін болса, ол педагогикалық тиімділігі, көрнекілігі және де нанымдылығы. Демонстрациялық тәжірибелерді әзірлеу және оны орындаудағы қауіпсіздік шараларына тоқталып өтейік. Көбінесе мұғалімнің оқушылардың алдында орындайтын демонстрациялық эксперименті оқушыларды құбылыстар туралы түсініктерін, процестерді, заңдылықтарды, түсініктерді, құрылғылардың, құралдардың және олардың іс-әрекеттерін қалыптастыруға бағытталған. Демонстрациялық эксперименттің әдістемесі техникалық қатынаста дайындықпен өтетін, яғни демонстрациялық экспериментті аз уақыт арасында дидактикалық принципке сүйене отырып, оның оқушыларға деген максимал әсеріне жету, тәжірибенің тиімді өту сұрағын шешеді. Тәжірибенің тиімді көрсеткішін анықтауда демонстрациялық тәжірибені іске асырудағы белгілері мен әдістерін түсіндіреді. Яғни сыныптың барлық жерінде тәжірибенің көрінуі үшін ойластырып көрсетілген негізгі жағдайды жасау. Тәжірибенің нәтижесі белгілі нұсқауларды орындаумен жүргізіледі. Енді соларға тоқталып өтейік. Ең бастысы ол мазмұндылық, нақтылық, көрінушілік, көрнекілік, сенімділік, қысқа мерзімділік, жаңғыртушылық, дәйектілік, эстетикалық, эмоционалдық, техникалық қауіпсіздігін сақтау. Жасалатын қорытындыға келтіріп, белгілерді салыстыруды ұйымдастыру, анықталмаған қасиеттерді көрсете білу үшін шешілетін сұрақтар болу керек. Ол сұрақтарға тоқталатын болсақ, тәжірибені неше рет өткізу керек? Қандай үзіліс қажет және оны қалай толтыру керек? Берілген тәжірибені қандай ретпен орындау керек? Тәжірибенің негізін қалай көрсетуге болады? Оқушылардың көңілін неге аудару керек?
Тәжірибенің әр бөлігін қандай қалыппен жүргізу керек деген сұрақтар. Мазмұндылық бұл құралдарды таңдап алу мен құбылыстың мәнін толық көлемде ашатын шартын болжайды. Нақтылық кек оқытылатын бақылаулардың бір мәнділігін анықтылығын тәжірибе орындау нәтижесінің шынайылығын анықтайды. Яғни, нақтылық ешқандай күмән туғызбайтын тәжірибенің қорытындысын білдіреді. Көрінушілік – сыныптағы әр оқушы қондырғыны тек көріп қана қоймай, оның негізгі бөлшектерінде көре алатын жағдайларды жасап болжайды. Аса маңызды екі аспектке тоқталып өтейік. Оның біріншісі – қондырғыны артқы үстелдерден көру жағдайын туғызу. Демонстрациялық үстелдің қақпағы оқушылар көздерінің деңгейімен сәйкес келу деген болжамын туындау қажет. Соңғы партада отырған оқушы басын бұрып 2 метр шамасындай алдындағы отырған екінші оқушы үстінен тұрып көре алады. Екіншіден, қондырғының негізгі тетіктерін, бөлік құны, шкала, цифры, көрсеткіштер, құралды, элементтері және тағы басқа сыныптың кез келген орнынан көруіне жағдай жасау. Көрінушіліктің бұзылуы әртүрлі себептерден болуы мүмкін. Сол себептердің бірі демонстрациялық құрылғыларды дұрыс құрастырмау болып табылады. Басқа себеп экспериментатордың епсіздігі, яғни эксперимент жасауда құрылғыны дұрыс таңдамауы және дұрыс көрінушілікті қамтамасыз етпеуі. Көрнекілік бұл бақыланатын құбылыстың өте айқын әрі шынайы түрде жасалуын талап етеді. Тәжірибенің негізгі мазмұны өте қарапайым амал тәсілдермен айқындалу қажет. Ал зерттеп отырған объектінің күйін сипаттайтын өзгерістер жұмыс барысында жақсы көріну керек. Көрінушіліктің негізгі талабы тәжірибе барысында құрылғыларды таңдау мен олардың жұмысының ретін, құралдардағы көрсеткіш өлшемдерін шкаланың соңғы үшінші бөлігіне дейін өзгермеуіне байланысты. Бұл жағдайда салыстырмалы қателік құрылғының дәл көрсеткіш мәніне жетеді. Сенімділік бұл ешқандай қателікке әкелмейтін демонстрациялық тәжірибенің талабы. Тәжірибенің анық орындалуы соншалықты оның не көріністерінде, не қорытындыларында еш күмән болмауы тиіс. Қысқа мерзімділік демонстрациялық тәжірибенің дұрыс және аз уақыт ішінде орындалатынын білдіреді. Ол алдын ала дайындығымен және мұғалімнің өз іс әрекетін бірнеше рет жаттықтырып жүргізумен ерекшеленеді. Жаңғыртушылықта екі аспектіні ажырата білу қажет. Оның біріншісі – тәжірибе алдында қалай орындалған болса, сол күйде қайтадан өткізу. Екінші – тәжірибені бірнеше рет өзгертілген нұсқада қайталауы. Тәжірибенің вариативтілігі зерттеліп отырған құбылыстың немесе процестің мәнін өте терең ашып, оны салыстыру үшін жағдай жасайды. Эксперименттің дәйектілігі демонстрация барысында жетістікке қол жеткізу нәтижесін болжайды. Ол алдын ала дайындықты талап етеді. Дәйектіліктің талабының бұзылуы құралда ақау болуымен, қондырғы элементтерінің нашар дайындығымен, құралдарды пайдалану ретінің бұзылуымен байланысты. Эстетикалық тәжірибе көркем, әсем қондырғы безендірілуін және тиімділігін ескереді. Көркем безендірілу құралды белгілі бір логикамен түрлі әдістерді пайдаланып, бояушылық, жарықтандыру тағы басқа міне дұрыс таңдай білумен және орналастырумен сипатталады. Тәжірибені тиімді жүргізгенде демонстратор оқушылардың назарын қондырғының немесе процестің осы не басқа да бөлшектеріне аударып, ешбір артық әрекетсіз епті басқарады. Нақты жағдайда әр қозғалысты алдын ала жаттықтыру қажет. Эмоционалдық
Демонстрация тәжірибенің оқушының психикасына ықпал ету нәтижесін бейнелейді. Ол демонстрацияның әсерін көрсетеді. Тәжірибе оқушылардың қызығушылығын оятуға негізделген. Оқушыларға кері эмоционалдық әсерін тигізетін тәжірибелерді жүргізудің қажеті жоқ. Қауіпсіздік техникасын сақтау. Кез келген демонстрациялық тәжірибенің міндетті шарты болып табылады. Электр қондырғыларымен, жылу және сәуле шығару көздерімен, реактивті құрылғылармен жұмыс жасау барысында тәжірибе жүргізу қауіпсіздігін қамтамасыз ететін, яғни механикалық жарақаттарды, күйіп қалуды, тоққа түсуді және тағы басқа болдырмайтын сақтық шараларды қолдану қажет. Демонстрациялық тәжірибелерді әзірлеу және оны орындаудағы қауіпсіздік шараларына тоқталып өтейік. Біріншісі, физика бойынша демонстрациялық тәжірибелерді өткізуге еңбекті қорғау бойынша нұсқаулықты өткен жақсы 18 жастан асқан педагогикалық жұмысшыларға рұқсат етіледі. Дәрігерлік тексеруден өткен және денсаулық бойынша қарсы көрсетімдері болмау керек. Физика бойынша демонстрациялық тәжірибелерді оқушыларға әзірлеуге және өткізуге рұқсат етілмейді. Екіншіден, шыны құрылғылармен жұмыста қажет. Шеттері балқытылған шыны түтікше қолдану керек. Резинке және шыны түтікшелерді дұрыс қосу үшін диаметрлерін дұрыс таңдау. Түтікшелердің ұштарын су глицеринмен дымдау, немесе вазелин жағу керек. Жарылмаған бүтін шыны ыдысты қолдану керек. Кенет температура өзгерісін және механикалық соққыны болдырмау. Шыны түтікшелер тығыздықтарын қондыруда сақ болу және керісінше. Түтіктегі сұйықты қыздыру кезінде түтік саңылауы немесе колба мойны өзінен және оқушылардан әрі қарай бағытталады. Үшінші, егер жұмыс барысында демонстрациялық стол үстінде ыдысты қыздыру, ауаны сорғыту нәтижесінде жарылыс мүмкін болса, онда оқушылар жағынан қорғаныс экран орнатылады, ал мұғалім қорғаныс көзілдірігін қолданады. Ыдыс сынған болса, шыны сынықтарын қолымен жинау рұқсат етілмеген. Ол үшін щетка және қалақша қолданылады. Сонымен қатар магнитті спектрлерді бақылау барысында темір үгінділерді күрекшемен жинау керек. Ыстық сұйық құйылған ыдысты құрғақтығымен суғанша жабуға рұқсат етілмейді. Жаңалаш қолымен ыстық сұйық құйылған ыдысты ұстауға болмайды. Төртіншіден, қолдану барысында қыздырылатын сыртқы элементтер бұйымдарын температурасы 45 градустан жоғары болмауы міндетті. Егер сыртқы элементтердің қыздыру температурасы 45 градустан градус болса, онда күйіктен сақтан деген жазу болу міндетті. Бесінші, спирт шамына отын ретінде жанармай қолдануға рұқсат етілмеген. Алтыншыдан, пайдалануға тыйым салады. Металл бу генераторы, жанармайлы зертханалық шамы, металдардың сызықтық ұлғаю коэффициентін анықтайтын құрылғы, бумен қыздырылатын металл түтікше. Жетінші, металдық асбестті торлар және нафталин қолдану рұқсат етілмеген. Сегізінші, центрге тепкіш машинаның электр қозғалғыштың айналмалы дискінің айналмалы жылдамдықтарының шектері техникалық нұсқаулықта көрсетілгендей белгілі рұқсат етілген шегінен аспауы керек. Демонстрация барысында осы құралдардың бекітгіштерінің ақауларын ескеріп отыру керек. Ұшып шыққан тетіктерден жарақат алмау үшін қорғаныс экранын орнату керек. Тоғызыншы, барлық физикалық экспериментті жүргізу барысында қолдануға тыйым салынады. Металдық сынаққа айнымалы 42 вольттан және тұрақты 110 вольттан жоғары кернеудегі ашық контактілі электрлік оқу жабдықтарға. Оныншы, жоғары кернеу көздерін қолданғанда электрофор машинасы разряд типті түрлендіргіш келесі сақтық шараларын орындау керек. Қолдарыңды өткізгіштер мен бөлшектерге тигізбеңдер.
жоғары вольтты, жалғағыш өткізгіштерді және шар разрядының электродын оқшауланған тұтқамен қозғау керек. Таза құрғақ шыны түтікшені қолдануға болады. 11. Мектепте накалсыз түтікшені қолдануға тыйым салынады. Рентгенді катодтық сәуле, вакуумдық және тағы басқа. 12. Электрдоға, проекциялық аппарат, стробоскоп және лазер жарығын мұғалім мен оқушының көзіне тікелей түсуіне жол берілмесін. 13. Лазермен жұмыс жасағанда абай болыңыз. Лазер ұқыптап ұстайтын электронды оптикалық нақты аспақ. Қосылған лазердің сәулесін студенттердің жағына немесе шағылдыратын беттердің жағынан бағыттауға рұқсат етілмейді. 14. Электр радио құралдарын желіге қоспас бұрын ажыратқыштардың желі кернеуінің оның номиналды мәніне сәйкес екеніне көз жеткізу керек. 15. Кернеу және тоқ өлшейтін құралдарды жалғағанда сенімді оқшаланған бір және екі полюсті айрылармен қамтылған өткізгіштермен қосылады. Сұлбаға айырларды екінші қолды құрал корпусына тигізбей тек бір қолмен ғана қосу керек. 16. Тізбектегі оқу қондырғысының кедергісін анықтағанда және бөлшектерді алмастырғанда оларды тек істен шығарғаннан кейін және оқшауланған өткізгішпен конденсаторды разрядтаған соң іске асыруға болады. 17. Желге қосылған радио қондырғыларын контур құру, конденсатор немесе кедергі өзгерісін реттеу қажет болғанда сенімді оқшауланған құралды пайдаланады. 18. Осциллограф пен теледидарды қолданғанда және өңдегенде электрондық сәуле түтікшесімен ерекше сақтықпен қолдану керек. 19. Түзеткіштерді тұтынушыларсыз қосуға болмайды, себебі фильтрдің электролиттік конденсаторы қызып және балқуы мүмкін. 20. Трансформатор қысса және күйіктің есі шықса, радиошамның ішкі баллоны шоқтанатын немесе қызатын болса, дереу сөндіру керек. 21. Электро радио қондырғыларды қосулы қалдыруға болмайды және сыртқы көзге қалдыруға болмайды. Назарларыңызға рахмет.